Саламатсыңдар ма балалар? Қазақ тілі сабағын бастаймыз. Сабақтың тақырыбы нәтиже сабақ. Мен не үйрендім? Бүгінгі сабақта зат есім туралы алған білімімізді пысықтаймыз. Мәтінді мұқият тыңда. Көктем кезі. Шоқан ауылына жер картасын жасайтын Сотников деген кісі келді. Шоқан да сол кісімен бірге даланы жиі аралады. Сотников салған суреттерге еліктеп, тауды, көлді бейнеледі. Бір күні оған мысықтың балшықтан жасаған күймесін көрсетті. «Мынаны кім жасаған?» деп сұрады Сотников. «Менің жолдасым мысық». «Ол қайда?» «Ауылда». «Оқыған ба?» «Жоқ, оқымаған». «Бұл өнерпаз бала. Оған білім керек. Білім беру үшін мектеп ашу қажет. Сенің қалаға барып оқығаның жөн. Оқып білімді болған соң мысық сияқтыларды үйретесің», деді Сотников. Шоқан алыс қырға қарап ойланып тұрып қалды. Балалар, мәтін мазмұнына сәйкес келетін тақырыптың қысқаша атауын таңда. Бала Шоқан, өнерпаз бала, Сотниковтың ақыл кеңесі, Шоқанның арманы. Мұнда мәтін мазмұнына өнерпаз бала тақырыбы сәйкес келеді. Мәтінде кім және не туралы айтылған? Мәтінде өнерпаз бала мысық туралы айтылған. Және мектеп ашу үшін Шоқанның қалаға барып оқуының қажеттігі туралы айтылған. Сотниковтың Шоқанға берген ақыл кеңесін қалпына келтіріп жаз. Мұнда сөйлемдердің орны ауысып кеткен. Олай болса, Сотниковтың Шоқанға берген ақыл кеңесін ретімен оқып көрейік. Бірінші, бұл өнерпаз бала, оған білім керек. Білім беру үшін мектеп ашу қажет. Сенің қалаға барып оқығаның жөн. Оқып білімді болған соң мысық сияқтыларды үйретесің. Бұл өнерпаз бала, оған білім керек сөйлемдерінен зат есімдерді тауып, үш жақта жекеше және көпше түрде тәуелдеп жаз. Бала, білім. Бала сөзіне кім, ал білім сөзіне не деген сұрақ қойылады. Олай болса, осы сөздерді үш жақта жекеше көпше түрде тәуелдеп көрейік. Бірінші жақ, менің балам, білімім. Екінші жақ, сенің балаң, білімің. Екінші жақтың сыпайы түрі, сіздің балаңыз, біліміңіз. Үшінші жақ, оның баласы, білімі. Ал енді көпше түрде тәуелдейміз. Бірінші жақ, біздің балаларымыз, біліміміз. Екінші жақ, сендердің балаларың, білімдерің. Екінші жақтың сыпайы түрі, сіздердің балаларыңыз, білімдеріңіз. Үшінші жақ, олардың балалары, білімдері. Балалар, мәтінде мәтін бөліктерінің атауын толықтырып көрейік. Экранға мұқият назар аударамыз. Мысалы, бірінші бөлігіне Шоқан ауылы деп аламыз. Екінші бөлігі балшықтан жасалған күйме. Үшінші, мысық өнерпаз бала. Төртінші, Сотниковтың кеңесі. Осы жоспар бойынша мәтіннің мазмұнын айтып көріңдер. Келесі тапсырмаға назар аударамыз. Сөздерді оқы. Ұш, біл, сыз, жүз, өшір. Бұл сөздер қай сөз табына жатады? Бұл сөздер етістікке жатады. Екінші қатарды оқып көрейік. Адал, ұзын, жаңа, сұлу, таза, биік. Бұл сөздер сын есімдер. Осы сөздерден зат есім жасайық. Зат есім: ұшқыш, білім, сызғыш,
өшіргіш. Мұнда ұшқыш сөзі кім деген сұраққа жауап береді. Білім, сызғыш, өшіргіш сөздеріне не деген сұрақ қойылады. Тағы да қандай зат есім жасауға болады? Бірге жасап көрейік. Адалдық, ұзындық, жаңалық, сұлулық, тазалық, биіктік. Биіктік, яғни бұл сөздер не деген сұраққа жауап береді. Балалар, бүгінгі сабақ сендерге түсінікті деп ойлаймын. Сау болыңдар.